Алматы әкімдігі мен Мизан базар арасындағы жер дауына апелляциялық сот алқасы нүкте қойып берді. Бір жыл бұрын әкімдік жалғалу талаптарын бұзды деп сауда орталық орналасқан жерді қайтарып алу туралы қаулы шығарып, оны қалалық сот қуаттаған. Бірақ сот шешіміне шағым түсірген базар әкімшілігінің өтініші сот алқасынан қолдау тапты. Решение специализированного межрайонного экономического. Бұған дейінгі сот шешімі жойылсын, осыке қатысты жаңа шешім шығарылсын. Севертал серіктестігінің Алматы әкімдігіне қатысты жалғалу қаулысының күшін жою туралы өтініші қанағаттандырылсын. Алматы әкімдігінің 2018 жыл 30 қарашадағы қаулысы заңсыз деп танылсын. Сот шешімі бүгіннен бастап күшіне енді. Мизам заңгерлері жалғалу келісімі бұзылғанға дейін сауда орталығына бірнеше тексеру келген, әкімшілік хаттама толтырылғанын айтады. Жарты жылдан астам уақыт базар жұмысы тоқтап тұрды. Ал әкімдік сот шешімімен келіспесе, 6 ай мерзімге дейін кассациялық тәртіпте шағымдан алады.